Ал Қызылорда облысындағы Жаңақорған ауданының 500-ден астам түлегі ұлттық бірыңғай тестті қайта тапсыратын болды. Себебі 4-ші маусымда өткен емтихан кезінде тест жауаптары ұрланған. Білім және ғылым министрлігі мен мемлекеттік комиссия өкілдері бұл туралы кеше түнде баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Тесттің дұрыс жауаптары мемлекеттік құпия санатына осыдан 3 жыл бұрын енгізілді. Құпияның ашылып қалуы төтенше жағдаймен пара-пар. Сондықтан талапкерлердің тестілеудегі нәтижесі министрлік құзырлығымен күшін жойды. Осыған байланысты білім және ғылым министрлігі шешім қабылдап, мектеп бітірушілерге тағы бір мүмкіндік беріп отыр. Алайда ата-аналар қауымы тестілеуге екінші рет қатысуға балалардың психологиялық тұрғыдан дайын емес екендіктерін айтып, наразылықтарын білдірген. Қалай болғанда да 505 талапкерге өз білімдерін қайта дәлелдеп шығуға тура келеді. Осы тапсырғанымызға 3 күн болды, 3 күн ұйықтаған жоқпыз. Уже ответін айтпай жатыр. Неліктен олай болды? Қайта тестілеу кезінде заң жоқ, бірақ та мезгілдік арнайы осындай шешім қабылданды. Балаларға ешқандай зиян тимесін деп.